Алла сізге шешіп береді көп нәрсеңізді. Ойламаңыз, Алла маған қарамай қойды екен. Аллах табарака уа тағала менің жағдайымды ойламай қойды екен. Мен үйленуім керек еді, 30-ға келдім, әлі жүрмін тиын тебен таба алмай деп. Біреу қызын бағып жатыр сізге арнап. Несібеңізді бар сіздің. Құранда айтылған сондай уәде. Уа халақнакум азважа деген. Сіздерді жұп-жұп етіп жаратқанбыз деген. Біреу сізге қызын арнап бағып жатыр, төрінде отырып. Баяғыда халықта сөз бар еді. Бір жігіт қыз іздеп жүріп, бір үлкен қарияға келіпті. Маған менің болашақ жарымды іздеп едім, соны тауып берсеңіз десе, әлгі қария әзіл шынын араластырып, ана бесікте жатқан қыз сенің жұбайың болады десе, ашуланып, ой бар береке деп пышағын лақтырғанда әлгі кішкентай сәби